бисмиллях альхамдулилля аллаға шүкір рамазан айының үстіндеміз рамазан айы кезінде ә, барша момын мұсылмандарға қадірлі де қастерлі болған осы ораза құлшылығымен барша момын мұсылман ә, шұғылданады осы ораза құлшылығын ұстау арқылы адамдар өзінің жеке басындағы өзгерістерменен тіпті өзінің айнала қоршаған ортасына да өзіндік өзгеріс әсерлерін тигізіп жатады мұсылман кісі рамазан кезіндегі атқаратын ең үлкен құлшылығы және бойынан табылуы керек болған сипаттары ол рамазан оразасын ұстау рамазан оразасы алла тағала қасиетті құран аятында және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам хадис шәріптерінде бекіткен рамазан оразасын ұстау арқылы ол кісі алланың уәде еткен сүйінші уәделеріне жақсылықтарына жетумен бірге өзінің бойынан салихалы мінездерін салихалы амалдарын арттыру арқылы үлкен табыстарға қол жеткізеді рамазан оразасы ол мұсылманның тәрбиешісі деп айтуға болады мұсылман ораза кезінде артық ауыз сөзден орыс жаңжалдан, тартыстан боғауыз сөзден және ерсі қылық әрекеттерден біреуге зәбір жапа тигізіп қоюдан қыл аяғы артық ұйқы артық тамақтың өзінен нәпсісін тияды. сол арқылы мұ мұсылман осы рамазан бір ай мөлшерінде өзін сол қалыпта ұстау арқылы үлкен тәрбие сіңіру арқылы кейінгі рамазаннан тыс уақыттарда да сол жақсы мінез құлықтардың айғағын көрсетіп сәулесін шашып жүреді мұсылман ораза ұстау арқылы сабырлыққа қол жеткізеді пайғамбарымыз саллалаху алейхи уассалам ораза сабырдың жартысы деген тура сол секілді сабыр иманның жартысы деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өсиет хадис шәріптері бар демек ораза ұстау арқылы кісі иманның төрттен бірін кемелдендіреді ораза ұстаған кісі сабырдың көркем өнегесін көрсетеді өзін ұқыпты да тиянақты етіп ұстайды өйткені таңның атысынан кештің батысына дейінгі аралықта сусыннан тамақтан тыйылып басқа да артық нәпсі қалауы мен шахуаттардан бостан босқа тыылып жүрмегендігін өзін әрқашан өзінің қаперінен шығармайды сол арқылы мұсылман кісі өзін мұрақаба алланың бақылап тұрғандығын өзін өзі солай бақылап тұрады өзін өзі бақылап ұстаған өзін өзі есепке тартқан кісі еш уақытта әлемдердің раббысы алла тағаланың да бақылауынан тыс емес екендігін біледі сол арқылы момын мұ, мұсылман ораза ұстау арқылы сабырдың көркем өнегесімен сабырдың көркем жемсі арқылы мұрақаба сипатын бойына сіңіреді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзінің хадис ә, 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 шәріпінде айша анамызға айтқан өсиетінде ей айша жәннаттың есігін үздіксіз қағуды тоқтатпа деген сонда айша анамыз уа аллах тағаланың елшісі жәннаттың есігін немен қағам дейді сонда ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам аштықпен қақ яғни оразамен қақ деген ораза пендені жәннатқа бір қадам жақындатады өзін сол ораза ұстау арқылы жәннаттың есігіне таяп тақап тұрғандығын Аллақтың рахым мейіріміне соншалықты бөленіп тұрғандығын ораза ұстаған кісі біледі сол арқылы ол кісі өзінің жеткен табысының соншалықты жетістігінің зор екендігін білген кісі азын ә, біреуден естіліп жатқан қаңқу сөз болмаса нәпсіні оятатын түрлі іс әрекеттерден өзін тежеп тыйып ұстайды ораза баршамызға ол тәрбиеші ораза ұстау арқылы біз қайырымдылықтың мейірімділіктің жанашырлықтың есігін ашамыз сол арқылы біз өзгелерге аштықтың шөлдеудің мұқтаждықтың қалай екенін сезу арқылы өзгелердің мұңын мұқтажын тағдыр тауқыметіне ұшырап қиналып жүрген жандарға қол ұшын берудің қанышалықты маңызды екендігін біз түсініп жетеміз өйткені аштық жоқшылық бізді үздіксіз тәрбиелейді яғни аштықтың жоқшылықтың қалай екендігін білу арқылы сол тауқыметті тартып жүрген кісілердің басындағы ауыртпашылықтың қалай екендігін біз есімізге түсіреміз сол арқылы өзгелерге деген қайырымдылығымыз мейірімділігіміз оянады ә, рамазан айындағы мұсылманның бойынан кере көрінуі керек болған өнегелі сипаттардың бірі де осы қайырымдылық мәрттік жомарттық сипаты рамазан кезінде мұсылман өз ораза ұстау арқылы өзгелердің де осы ораза кісілердің аузын аштыруға көршілердің туған туысқандардың аузын аштыру арқылы мол сауапқа қол жеткізуге тырысады ә, сол арқылы көптеген кісілерге қайыр жақсылығын тигізіп жатады осы рамазан кезіндегі біздердің тағыда да бойымызда болуы керек табанды болуымыз керек болған ғибадат құлшылықтың бірі кешкі тарауих намазы тарауих намазында табанынан тік тұрып қариның артында құран тыңдау арқылы ол өзінің нәпсісін тазартады жанын тазартады сол құранның берекетіне кенеледі рамазан айы ол құран айы рамазан айы кезінде мын мұ, мұсылман құранмен бір ете жақын қарым қатынаста болып құранмен өзінің байланысын арттыра түседі рамазан айының соңына қарай қарилардың қатым жасаған құранның батасына қатысу арқылы көптеген дұға тілектерді сол жақсы отырыста дұға тілектерін жасай алады сондықтан біздер құрметті моын мұсылман бауырлар біз рамазан кезінде өзіміздің бойымыздан көріну керек болған өнегелі сипаттарды өзіміздің жақсы мінез құлықтарымызды одан ары қарай көрнекі етіп жетілдіруге тырысуымыз керек осы қасиетті рамазан айын сол жақсылықта пайдалана білуіміз керек рамазан оразасы барша момын мұсылмандарға құтты берекелі болсын ұстаған оразыларыңыз қабыл болсын алла сауаптан жазсын